Ассалаумағалейкум достар, барша қазақстандықтар. Бүгін көлік базарға келдік, 7-ші күні. Бұйырса қазір шамамен 1 миллионның машиналарын қарап шығайық. 1,5 миллион мүмкін. Достар, мінекей тағы бір немістің көлігі Volkswagen Jetta. Объем 2,5 екен, 2005 жылғы. Газ, бензин. Газ жақында. Газ жақында қойдың ба өзі? Бір жыл болмаған. 2 600 000 дейді. Кожаный салон. Кожаный салон. Мотор, коробка қалай жалпы? Мотор, коробка, зверь, мотор жақында новыйдан салынды. В общем, состояние зың сияқты ана. Светлый салон. Кузовта аз-маз нелері бар, кожаный салон, тап-таза іші салон. Анау перфорированный даже мынау. Jetta жалпы немістің көліктері жақсы ғой, жүрістері жақсы, шумка еще. Бампердің мынау кішкене тек мынандай жерлері бар. Сыртында кішігірім царапиналар бар, қалған жері барлығы зың. Volkswagen Jetta. Алам деушілер болса, номер бар ма? Номері хабарласасыздар осы кісіге. Кімдікі мынау? Сенікі ма? Қанша? Почем? 1 900 000. Ну, сэшкі ғой, да? Какого года? Пробег? 313. 313. 313 мың жүрген. Сэшкі. Автомат коробка. Бағасы осындай. Opel түсіріп жіберейік ал. Opel Vectra. Жалпы Opel Vectra. 1,8 автомат дейді. 94 жылғы газ бензин. 1 миллион теңге. Opel'дің де автомат түрлері міне жігіттер. Әрине ол ескі көлік, енді сырты сырланған. Маңғыстау мен жалпы Шымкентте көп қой осы Opel'дер. Енді мына көлікті қарайық, 1 300 000 дейді. 2,2 объем. Тек телефон номерін жазып қойған екен. Кімдікі мынау? Сіздікі ме аға? Ручкасы сынып жатыр. Десятка ғой, да? Ондық Toyota. Қай жылғы? 2007 жылғы Приора. Қанша сұрап отырсың? 800 мың. Состояние жалпы қалай өзі? Полный шумка жасалған. Механика. Қанша пробег, қанша жүрген? Пробег қанша жүгірді? Жоқ, примерно қарамадың ба? 300-дің шамасы жүгірді ма уже? Есіктер жақсы жабылады екен негізі. Шумка жасалғаны көрініп тұр. Мына көп жасалма. Молодец. 1 600 000 дедің ба? Қанша дедің? 800 мың. 800 мыңға осындай Приора. 800 ба? Иә. Российский учет екен ол. Пустышка ма? Сіздікі ма? Қарап тұрмын. Бағаларын жазып қоймай ма екен? Мынаны көрсетіп жіберейікші, осы семерка ма мына? Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап отырсыз? 350? 350 мыңға семерка. Жағдай жалпы жақсы. Қанша жүгірген пробег? А? 662 мың ба? 62 мың да кәдімгі. Бір айналып келді ма дейсің ғой, а? 350 мыңға семеркалар. Мына жерде тағы бір Приора. Түсірме дейді ғой. Осындай хозяиндер де бар енді, түсіруге қорқатын. Мына сороковкашы. Ресей учетымен келіп тұр екен. 3 миллион теңге, объем 2,4, бензин. 3 миллион теңге номерін көрсетіп жіберші. Ресейлік бірақ енді, Ресей. Қызық па екен ресейліктер? Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап отырсыз? Миллион. 1 миллион? Қай жылғы мынау? Міне 1 миллион теңгеге Маздалар. 91 жылы газ, бензин, автомат дейді, кондиционер. Тағы не бар бұл жерде? Маздалардың да автомат түрі әліге дейін жүріп тұр. Мынаны сен түсіріп кеттің ба? Audi A6 97 жылғы газ, бензин, автомат, 1 650 000 теңге. Телефон номерін көрсетіп жіберші, егер қызықты адамдар болса. Мына бір крылалар кәдімгідей болған. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Қанша сұрап отырсыз Мерске? Қазақ учет па, армян ба? 3 миллион? 3 миллион 300. Қай жылғы? 99 жылғы. Неше жүгірген мынау? Білмеймін. 329 мың. 329 мың жүгірген ба? Неше объем? 2.8 мықты ғой негізі. 2.8 бен 3.2-лері. Мерстің бағалары болсын, да, 3 миллионнан ар жақта екен. Мына жаққа кетеміз ба, қалай? Мынау не, Hyundai не мынау? Иә, Hyundai Getz қызыл түс, қыздарға арналған. Здравствуйте. Сколько просите? 2200. 2200 какого года? 2007. 2007 года. Механика, автомат? Автомат. Автомат. Объем какой? 1.4. 1.4. Сколько пробег вообще? 212. 212. Ну что такое? Что за съемки? На YouTube блогер. Номер, номер скажите. А? Телефон номер. Зачем? Не надо мне никакой номер на YouTube. А что, не продавать не хочешь, что ли? Нет. А что тогда сидите так? Ну не хочу, чтобы что-то там на Ютубе было. А что там будет? Ничего не будет, что ли? Откуда знаю, что такое? А что, краденая машина, что ли? Да, краденый, сам украл его. Чего вы сидите, если номер не хотите сказать? Е, мына Мерсте дым жоқ қой оның. Ешқандай не жоқ мынада. Рено, Рено. Е, Ренолардың өте берейікші. Мынаны көрейікші. Opel Zafira 2003 жылғы. Капотының астына қыстырып қойған екен. На ходу дейді ғой. 2 миллион. 2 де 2 объем. Так, на ходу. Автомат, коробка. Көрдіңіздер ғой, 2002, 2003 жылғы, 2 де 2 объем, 2 миллион теңге. Экоток мотор дейді. Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап отырсыз? 1 миллион 600. 1 миллион 600. Мына машина сенің атыңда тұра береді ғой, да? Неше объемы? Біраз, біраз. Басқа адамның атында. Қашан алып келдіңіз? Майда келген. Өзіңіз айдап жүрсіз ба? Қалай жалпы машинаның жағдайы? Жағдай жақсы. Свежий дейсің ғой, Армениядан келген. Универсал Opel Astra. Семерка. Ассалаумағалейкум. Қай жылғы семерка ма? 2007. Полный шумализация. Полный шумка жасалған. Родной. Қойшы, шын ба? Әкем машинасы ғой. Гаражда тұрып қалған семеркалар емес па? Шірің шықтым. Қанша сұрап отырсыз бұған? 1 миллион 100 сұрап отырмын. 1 миллион 100. Ходовойлар бәрі Ниванка. 2007 жылғы. Ниван ходовойлары. Ниваның ходовойлары. Базар жоқ. Реально подписчиктеріміз білмейді. Камерагеден қарап қош бес камераген айтып. Номерің қандай? А? Телефон номеріңді айтшы. 878 Аха. 168 08 90. 08 90. Міне, таза таза семерка, жігіттер. Үлкен кісі айдаған. Үлкен кісі айдаған, шумка жасалған. Кәдімгі, Родной пробегім компьютерім тексеріп отыр. Түсіріп беремін дейді бағасын. Орыстың көліктеріне қызығатындар болса, әрине, мінекей. Ең жақсы вариант деп ойлаймын. Кеттік, ар жағын түсіре берейік. Ешқандай соғылмаған көрініп тұр мына жерде. Зазорлары барлығы. Десятка Камри. Ассалаумағалейкумдер. 95 жылғы 1 200 000 теңге сұрап отыр. Камри. Нөмірі бар, иә. Үлкейтіп жазып қоймаңдар ма кішкене? V6. Үштік объем. Қап-қара Нексия тұр екен мында, жігіттер. Қай жылғы екен? Ассалаумағалейкум. Қай жылғы Нексия? Неше сұрап отырсыз? Болатын жері 1 200 000, иә? Қанша жүрген? 155. 155 000 жүрген. Кузовтарда кішкене сырланған жерлер бар сияқты. Так, достар, енді осымен аяқтайық енді. Шамамен бүгін машина базарды көрдік, бағаларын көрдік. Енді Ақтаудың базарынан шаршадым негізі, шынын айтқанда. Бұйырса, Алла қаласа, осы Ақтөбе мен Орал қаласына барып түсіреміз енді. Неге Ақтөбе мен Орал? Өйткені Россиямен шектес. Сондықтан сол жерге қаншамен келіп жатыр машиналар. Солардың барып, бұйырса, осы алдыңғы, алдағы аптада барамыз. Алдағы или немесе оның ар жағындағы аптада. Сол үшін лайк басып, қолдап, каналға тіркеліп отырыңыздар. Барлық информацияны көресіздер. Және Инстаграмға тіркеліп қойыңыздар. Қош, сау болыңыздар.